Достар, осы видео бастамастан бұрын айтар кетерлігім, бұл видеоны сіздер негізі бұрын көру керексіздер. Бірақ YouTube маған авторский права беріп, видеомды өшірді. Себебі мен бұл өлеңге «Эй, Макарена» дейтін өлеңді қойдым. Ол без авторский права екен. Сондықтан да мен осы ойындағы өлеңді ауыстырып, басқа өлең қойдым. Енді сіздерге осы видеоны соңына дейін кіріп, көріп, арнаға тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Ал видеоны көре беріңіздер. Достар, осы видео бастамастан бұрын осы нәрсені түйіп жіберейік. Біздің видеоны 49% адам без подписка көреді екен. Ол дұрыс емес, өйткені біздің каналға подписаться етіп көрген дұрыс. Өтінемін, осыны түзеп жібереді деп ойлаймын. Ал ендеше видеоны көре беріңіздер. Достар, сіздермен бірге Нако YouTube арнасы. Иә, бүгін видеоның тақырыбында көргендей, Brawl Stars дейтін ойынға алғашқы көзқарас түсіретін боламыз. Иә, Brawl Stars дейтін ойынды бұл менің інім ойнап жүрген, да, қалай адамдар бар десеңіздер, міне, осындай адамдар бар. Мынау бар, мынау бар. Мына осыны ойнайық бүгін. Иә, қалай бүгін, короче, не айтып кетсем. Осы видеоның тақырыбы осы Brawl Stars дейтін видеоға не көзқарас. Сосын сіздерден бір сұрай кетерім. Міне, көріп тұрсыздар ғой, міне, басылып тұр ғой, қызыл түсті купон дейік, купон. Сол купон қалай жұмсауға болады, мен соны түсінбедім. Соны комментарий жазып кеттіңіздерші, өтініш, ойнайтын адамдар болса егер де. Міне, осындай режимде ашылған, мен мынаны ойнаймын. Парный. Ал көрейік, қандай адам түседі екен. Мен өзім мұндай қатты көп ойнамаймын бұны. Інім дамытып берген осы, інім жақында ойнап жүрген. Шамалы мен де осыған көзқарас тастап қойдым. Тут қасымдағы АФК ма, не? АФК жоқ, кірді, кірді. Енді Brawl Stars демеуге шамалы, осының алдында бір екі рет ойнадым. Шамалы қызық екен ойын, күшті былайынша. Компания, осы компанияға кірген кезде, ойынға кірген кезде, ана Clash of Clans, бұрын Clash of Clans ойын ойнадық қой, соның андай суреттері тұрады. Негізі сол компания шығарып тұр осы ойынды. Міне, кейбір адамдардың түрлері соған ұқсас екен. Мен сол жерден байқадым. Енді бұл харам емес деп ойлаймын бұл ойын. Ана Clash of Clans ақыры харам болып шыққаннан кейін. А, адам. Адам, адам, адам. Ей, что-то, что-то. Осы дәу түсінбедім мен, басында жоқ сияқты осы дәу ше. Соңғы кезде пайда болып кетті дәу. Вау. Ұттық? Ема, достар, ұттық кәдімгідей. Қасымда бір дауыстар шығып жатса, інім ғой, қасымда отыр еді. Короче, басқа нені ойнап көрейік. Мысалы, ограбление не ма, соны ойнап көрейікші. Там ол мен білуім бойынша, істемей. Короче, білуім бойынша бұл менің, бұл қорғау керек, осыны қорғау керек, ана артын өлтіру керек, сондай. Енді, короче, мына жерде адам бар екен. Адам жоқ. Короче, ана жерде біреу тығылып тұр, иә. Ананы өлтті. Кеттік, ананы ат, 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 давай, давай. Давай. Е, біздікі атып жатыр ғой, жоқ, атып жатыр ғой. Ей, аға. Қасқа ойнап жүргенсің ғой. Е, че, че, біздікі, че-то біздікі кетіп жатыр ғой. Е, мынау жүр екен ғой, оңбаған. Жүр, кетейік. Мә, біздікін қорғау керек қой. Дейміз да. Фью дейміз. Ұтайық, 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 мына артқа кетпей қалды. От, давай, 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 давай. Давай, давай. Шақ! 2 ақ пайыз қалды ғой. Ема, достар, достар. Чо, мен біреу қарап отырып етіп отыр едім. Ес, ұттық, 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 ұттық. Короче, қасында әнін құтырып отыр отқан соң. Ё-моё, былайынша ойын ана ұнап жатыр, ё-моё. Түсіп кетті топ. О, новый событие. Ема, достар. А, жоқ, ол емес новый событие. А, бізде бар ғой, бұлар бізде. Ё-моё, достар, мынандай ашылды менде. Қазір бұны біз мынаны ойнап көру керек. А, мына купон, купон, түсінікті, түсінікті. Түсінікті, купон мынау екен ғой. Көрейік, мен вообще мына режимді бірінші рет ойнап, достар. Достар, мына режимді бірінші рет ойнап. Е, мына мынау не режим? А, понятно. Мына ішінде роботтар болмады. По-моему, роботтар болады ішінде. Роботтар болады, ананы қорғауымыз керек біз. А, ойбай, соны жаман кетіреді ғой жаңағыдай. Ё-моё. Роботтарын қоса аламыз десейші. Лабиринт па, әлде какой-то секунд бола ма? Мына робот, боксер робот па? Ей, оңбаған тимей жатыр ғой. Ей! Молодец. Менде осындай персонаж бар, соны алып аламын ау, осыған негізі осы керек ғой. Тиіспе! Тиіспе! Ей, блин, Wi-Fi. Жоқ, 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 тиіспеңдер, ей. Бітіп қалды. Эликсир бітіп қалды деймін деп не айтамын. Бір нәрсе бітіп қалды, мына жақта біреу бар екен. А, неше секундта қорғайтын шығар ол. Ойбу, болып қалдым. Айбу, мынаның осал емес қой. Давай, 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 давай. Давай, давай, наққа, наққа, наққа. Ат, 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 ат. Ат, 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 ей, мені, мені. Мені бәрі болып қалды ма, не, мә? Ей, сындырады ғой мыналар мынандай түрімен. Ё-моё! Чё за? Бірінші рет ойнап тұрмын, еще видео түсіргенде мынандай режим шығады деп кім ойлаған, е? Ё-ма. Короче, менің атымды қазір көрсететін боламын осы, дәл осы роботтан кейін. Сіз маған біреу тастап ойнауға болады. Мен атымды аккаунт деп қойған жоқпын, өйткені мен ашқан жоқпын бұл аккаунтты. Бірақ менің вк ашылған аккаунт. Ё-моё, өлтіріп тастады бізді сонда. Ұтылып қалдық па, ұттық па? Время выживания 1,51 секунд. Сонда бір пәле бере ма? Жай просто так па? Ё-моё. Достар, мен көп мылжыңдай бермей, менің кәдімгі жай рахаттанып музыкамен Brawl Starsты ойнағанымды көріңіздер. Ал ендеше көре беріңіздер. I'm so fucking ugly inside and out. No, I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, yeah, for your sins and oh, maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah, oh yeah. You must pay, yeah, for your sins and oh, maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah, oh yeah. Thoughts keep running inside my head, and I don't know why, but they want me dead. Where's my God? I just need some help, 'cause demons keep screaming inside my brain. I'm praying, my Lord. I'm praying 'cause my devil is behind my back and he's telling me you must pay, yeah, for your sins and oh, maybe they can save you, my baby, but Достар, осы видеоны көріп болсаңыздар, онда сіздерге рахмет соңына дейін көргендеріңіз үшін. Енді сіздер осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қасындағы қоңыраушаны басып кетеміз. Сіздерге айтарым, осы Brawl Stars дейтін ойынды жалғастырып түсірейін бе, сіздерге ұнады ма, оны комментарийге қалдырамыз. Ал сіздермен бірге болған Нако YouTube. Келесі видеода көріскенше, амандықта жүздескенше.